Исламда мазар мәдениеті туралы не айтылған? Ислам шариғатында құптас орнатуға қатысты бірнеше пікірлер бар. Ол пікірлер ғасырлар бойы әртүрлі негіздерге сүйеніп қатар таралып келе жатыр. Кейбір ислам ғалымдары құптас орнатудың жалпы қабірге қабірді қоршаудың ешқандай тыйымы жоқ, жеке қабірлерді де жалпы мазараттарды қоршауға болады деп санайды. Ал кейбір ғалымдар үлкен қабірстандарда арнайы қоршау тұрғызудың қажеті жоқ, жеке қабірлерді қоршаған жөн деп санайды. Енді бір ғалымдар атақты дін ғұламаларының қабірлеріне күмбезді кесене орнатудың айыбы жоқ, ол ғибрат болып саналады деп есептесе, тағы бір ғалымдар кез келген кесене орнату ісі бұл ысырапқорлыққа алып келеді, және дүние ісіне бейімделіп кетуге алып келеді, сенімді әлсіретеді, сондықтан оның қажеті жоқ деп санайды. Енді біздің мазхабымыздың үкімдеріне келсек, Абу Ханифа мазхабында қабірді кіндіктен жоғары етіп қоршауға, оған жазу жазып белгі қоюға тыйым салынбаған. Пайғамбарымыз да қабір басына, сахабалардың бірінің қабірінің басына үлкен тасты алып барып қойып, оны осы белгілер арқылы оның қабірін тауып отырамын деп айтқан. Бұл әрине тек осы таспен ғана шектелу деген сөз емес, кейбір ғұламалардың пікірінше бұл, яғни керісінше, қабір басында қандай да бір белгі болғаны жөн деген ұғымды білдіреді деп санайтын пікірлер бар. Енді өзіміздің халқымыздың дәстүріне қарасақ, сол ислам шариғатынан қиыс кетпегенін байқай аламыз. Көптеген үлкен белгілі дін ғалымдары болса, әрине халқымыз олардың басына үлкен күмбезді сағанлар тұрғызды. Оның өзі бірінші кезекте мақтан үшін емес, ғибрат үшін, кейінгі ұрпаққа тарихи тағылым болу үшін қалдырды. Мысалы, қазіргі Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі болсын, Арыстанбаб кесенесі, басқа да көптеген біздің көрнекті тұлғалардың, рухани қайраткерлердің басына қойылған күмбезді, басына орнатылған күмбезді құрылыстар бұл сол мақсатпен салынғандар. Ал енді жалпылама басқа халықты айтсақ, тіпті сөз бастаған шешендері, қол бастаған көсемдерінің де қабірін біздің халқымыз көбіне сән салтанатсыз қоңырқай күмбезбен ғана қоршаған. Себебі жалпы исламда қабірлерді әшекейлендіру, безендіру құпталмайды. Оның барлығы дүние ісіне адамды тартып кетеді, жалпы адам баласын және өлілерге, марқұмдарға ешқандай пайда бермейді деген ниетпен, сондай түсінікпен безендіру мәселесі құпталмайды. Жалпы осы қабірлерді қоршаудың бірнеше түрлі мән мағынасы бар. Біріншіден, ол қабірді аяқ асты болмауы үшін керек. Исламда мазар мәдениеті қалыптасқан мәдениет, қабірді аяқ асты етуге болмайды, оның үстіне отыруға болмайды, сүйеніп отыруға тыйым салынады. Ол жөндегі арнайы пайғамбарымыз хадистері де бар. Сондықтан бұл сол мәдениетті сақтаудың бір көрінісі, яғни қабірді аяқ асты етпеу керек. Екіншіден, бұл қабірді жан жануарлардың таптап тастауынан қорғайды. Дәл осы тұсы біздің қазақы ұғымда кеңінен қамтылған, кеңінен дамытылған. Себебі біздің халқымыз малдарды қабірстаннан аулақ ұстауға тырысады. Бұл да пайғамбарымыздың хадистеріне сүйенеді, өйткені көр азабын тартып жатқан өлілердің даусын адамдар мен жындардан басқа барлық жандылар естиді. Демек, малдар да естиді. Сондықтан халқымыз малдарды іш тастаудан сақтау үшін, қорқып үріп қалудан сақтау үшін оларды мүмкіндігінше қабірстаннан аулағырақ жерге алып жаюға тырысқан, ал енді қабірді, жаңағы айтылғандай, малдарды жақындамайтын етіп қоршап қоюға тырысқан. Тағы бір мұның ғибраты, ол жыртқыш аңдардың қабірді, әсіресе жас қабірді, жаңа қабірді, жас өлікті мәйітке шабуыл жасап қорлап тастауынан, жеуінен, тағы басқалардан қорғау үшін арнайы жасалған. Сондықтан бұның осындай өзіндік ғибраттары бар. Бұған қоса, егер ол танымал тұлға болса, тарихымызға қосылатын бір үлкен тұлға болса, тарихты тұлғалар жасайтыны белгілі, ол біздің тарихи мәдени құндылығымыз ретінде де кесене құлыптастар тұрғызылып отырған. Мысалы, дегенмен біз жоғарыда айтып өткендей, олардың көпшілігі кезінде қоңырқай құлыптастар болған, жай ғана күмбездер болған. Басқасын былай қойғанда, алаша хан, жошы хандардың мазарының өзі күні кеше біздің тарихи мәдени мұрамыз ретінде қорғауға алынып, қайта жаңғыртылғанға дейін олар да сән салтанатсыз қоңырқай кесенелер болып келген. Мұның өзі біздің халқымыздың жалпы мазар мәдениетіне, қабірстан әдебіне барынша сақтықпен қарағанын білдіреді. Енді мазар мәдениетінің өзі сонау араб елдерінен басталған. Оны да біз айта кетуіміз керек, ол да тарихтың бір бөлшегі. Күні кешегі 18-ші ғасырдың екінші жартысында
уахабилік идеология араб түбегінде күшіне енгенге дейін пайғамбарымыздың қаласында Мәдинада Джанат-ул-Бақида пайғамбарымыздың саңлақ сахабаларының зәулім кесенелерінің бәрі бой түзеп тұрған. Оның арнайы сақталған фотосуреттері де бар. Оның барлығының қиратылуы кейінде болған нәрсе. Әрине, бізден гөрі пайғамбарымыздың сахабалары, олардың көзін көргендер, оларды өз қолымен қабірге қойғандар және олардың басына күмбездік құрылыс салғандар бізден гөрі пайғамбар кезеңіне жақын болатын, сол кезеңдегі үрдістерді, нені жасау, нені жасамау керектігін, не нәрсені сүннетке қайшы, ненің дұрыс екендігін жақсырақ білетін. Сондықтан олардың осындай үлкен тұлғалардың басын көтеріп, белгі қойып отыруы, күмбезді сағына салып отыруы, демек, исламға да қайшы емес істердің санатынан болғанын айғақтайды. Ал әрине, қазір кезеңде әртүрлі үрдістер белең алуда, өкінішке орай ешқандай елге сіңірген ерекше еңбегі жоқ, көптің бірі болып күн кешкен немесе дін тарихында басқа да айтулы орны жоқ жай тұлғалардың, жай адамдардың өздерінде басына күмбезді кесене салып, мақтан үшін қабірді сән салтанатқа айналдыру ол үрдістер де бар. Оны бір жаппай жаулап бара жатып деуге болмайды, бірақ ел арасында кездеседі. Дегенмен мұндай мәселелер бұл даурықтыратындай үлкен бір дертке айналып жатқан дүние емес. Ол енді өзіміздің бұған дейін де діни басқарманың құрамындағы имамдарымыз насихатында айтып келгендей, уағыз насихат арқылы шешілетін нәрсе және ел ішіндегі ақсақалдардың, үлкендердің орнықты түсіндіруі арқылы, ел ішіндегі игі үрдістер арқылы өзінің шешімін табатын дүние деп қарауға болады.